Ел тәуелсіздігінің 20 жылдығына арналған бас мерекелік шара Астана опера театрында өтті. Салтанатты жиынға мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев қатысып, барша қазақстандықтарға құттықтау сөзін жолдады. Санаулы уақыт бұрын ғана аяқталған мерекелік кеш жайлы тілшіміз Бауыржан Бақытбекұлы баяндайды. Астана опера театрына жиналған жұрт қисапсыз көп. Барлығының көңілі көтеріңкі, еңсесі биік. Себебі бұл күн біздің мемлекет ретінде дербестігіміз мойындалған күн. Биыл осымен 23 рет тойланып отыр. Демек, жылды қорытындылап, істелген жұмысты түйіндеп алудың ең орайлы сәті. Осыдан 23 жыл бұрын Азамдат көгінде жарық жұлдыз пайда болды. Бұл күн өз тағдырымызға өзіміз қожалық етіп, өз болашағымызды өзіміз айқындауға қолымыз жеткен ұлы күн болып табылады. Тарихи әділет салтанат құрып, азаттық үшін төгілген өлшеусіз қанның өтеуі қайтқан ұмытылмас күн. Сан дәуір өтсе де ұрпақтарымыз ұлықтап өтетін ұлағатты күн болып табылады. Алтай мен Атыраудың, Сырдария менен Есілдің арасындағы еліміздің жылнамасы алтын әріппен жазылған ардақты күн. Жер ретінде мыңдаған ұлыстар мен ұлттар бар. Біз дербес мемлекет құру бақытына ие болған 193 ұлттың біріміз. Тәуелсіздік алып егемен ел болғанымен сол 193 мемлекет тегіс тұрмысын түзеп алды деуге келмес. Бірінің ұстанған саясаты олқы болды, кейбірі ескіліктен арыла алмады. Ал Қазақстан жаңалыққа жақындығын аңғартты. Барлық салада жаңғыруға талпынды. Индустрияға, инновацияға бет бұрды. Мәңгілік ел болудың қамына көшті. Бұл идеяға дінге кетіп, нұрлы жол аталатын жаңа саясатын түзді. Мемлекетіміздің жүрегі Астанадан тарайтын жолдар адам мен тауарды ғана емес, Елорданың жасампаз рухын күллі елімізге және дүниеге тарататын күре тамыр. Дағдарыстар өтеді кетеді. Ел тәуелсіздігі, ұлт мұраты, ұрпақ болашағы сияқты ұлы құндылықтар ғана ғұмырлық. Нұрлы жол біздің елдік құндылықтардың қадіріне жеткізіп асқата түсетін мәңгі жол. Дәл қазіргі уақыт әлем үшін қиын кезең десе болады. Төңіректегі шиеленістер, қаржылық дағдарыстың салқыны, қала берді мұнай мен газ құнының күрт құлдырауы. Озық елдердің өзіне ауыртпалық түсіріп отыр. Әлемдік нарықтың белді мүшесі ретінде Қазақстанға да бұл жағдайдың әсері бар әрине. Бірақ уақытша сыннан шығудың жолын елбасы әлдеқашан көрсетіп қойған. Үкімет те осы уақытта тер төгіп жатыр. Шынында да алдымызда аумалы төкпелі заман келе жатыр. Тұтас дүниені шарлаған дағдарыстар бүгінгі күннің басты сипатына айналып отырғанын көріп отырсыздар. Жаһандық экономика кезектірет соқтықпалы соқпақсыз жолға аяқ басқан секілді. Бізге де оңай болмайды. Сондықтан біз алдағы сын қатерлерге дайым болуға тиіспіз. Наверное, вот эти годы тяжелые. Мы не сможем дальше поднимать, допустим, пенсии или заработные платы, но сегодняшний уровень сохранить мы обязаны. Кризис пройдет, сложности пройдут, и мы снова вернемся к той политике, которую мы проводили, и мы обязательно наверстаем динамику роста по всем направлениям. Я эти заявления делаю, как всегда, честно, открыто перед народом, чтобы мы все это понимали. Но я твердо убежден, что мы преодолеем все это нормально. Қазақстанның бүгінгі жетістігі ішкі және сыртқы саясаттағы дұрыс ұстанымның нәтижесі екені даусыз. Түбі түркі саналатын мемлекеттермен біздің достығымыздың тамыры тереңде, ал көрші жатқан мемлекеттермен қазір әріптестігіміз стратегиялық серіктестікке айналды. Қазақстан енді шығысты батысқа жалғайтын ұлы жібек жолын жаңғыртуда. Еуропамен ынтымақтастықтың кеңейтілген үлгісінде байланыс орнатты. Бірақ бұның бәрінен артық ең үлкен байлығымыз бар. Ол еліміздегі ұлт пен ұлыстың ұйыған бірлігі. Сегодня день независимости страны. Мой призыв нашему благословенному народу. Вся история казахов, вся история независимого Казахстана – это история сплочения и единения. Беречь и укреплять единство – самая высшая добродетель.
21 веке только та страна заживет счастливо, которая будет сильна единством, радостна своим трудом, дружна своими людьми. Мемлекет басшысы салтанатты шара барысында өзінің тәуелсіздік толғауын жариялады. Бұл егеменді елімізді мәңгілік елге айналдыру туралы елбасының ойлары. Біз жүргізіп отырған сыртқы және ішкі саясат халқымыздың даналығы, Қазақстанды өркендету жолындағы күллі жауапты шешімдердің даналығы, халқымыздың асқақ абыройының, қонақжайлығы мен кең пейілінің даналығы. Тәуелсіздік дегеніміз жалпыға ортақ еңбек. Ғылым қуып, білім іздеген оқушылар мен студенттердің еңбегі, еліміздің ұлттық байлығын еселей түсетін барша мамандық иелерінің еңбегі, әрбір жас буынның жүрегіне отанға деген шексіз сүйіспеншілік дарытатын қазақстандықтардың еңбегі. Мәңгілік ел тәуелсіздіктің өмірлік философиясы болып табылады. Бұл қағидаларды мүлтіксіз сақтай отырып, біз отанымыздың көк байрағын нұғыстаймыз, оны Қазақстан дамуының жаңа биіктеріне асқақтата беретін боламыз. Қазақстанда жасалған реформалар сәтті орындалды. Нәтижесінде мемлекет үлкен жетістіктерге жетті. Мұның бәрі Нұрсұлтан Назарбаевтың еңбегі. Өзім еңбек жолын Қазақстанда бастадым. Сондықтан өмірде қол жеткізген жетістіктерімді Қазақстанмен байланыстырамын. Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстанның бағына бұйырған президент. Біздің ең үлкен, ең қасиетті мерекеміз тәуелсіздік күнімен құттықтаймын. Біздің шетелдерде жүрген 5 миллион қандастарымыз осы Қазақстан тәуелсіздігін естіген кезде еңіреп жылап қуанғаннан, әлгі той жасап атшап тұрып дегендей үлкен қуанышқа кенелген әлі күнге дейін айтып жүреді. Сондықтан бұл өте қасиетті мейрам. 23 жыл деген бұл адам өмірдің небары 3-тен 1 ғана бөлігі. Ал енді осы 23 жыл ішінде Қазақстан қандай жетістіктерге жетті? Мемлекеттің алған асуларына көз тастасаң, таң тамаша боласың. Қазір Қазақстан озық 50 елдің қатарында. Меніңше, Қазақстанның және оның көшбасшысының тәжірибесінен өзге мемлекеттер үлгі алуы керек. Бауыржан Бақтығұлы, Ренат Садыров, Хасен Омарқұлов, Алмас Омарғалиев, президент телерадио кешенінің көмегімен. Астана.